Оңтүстік Кореяда жұмыртқа бағасы аяқ астынан қымбаттады. Оған себеп осы елдегі құс тұмауының таралуы. Вирусқа қарсы күрес шарасы аясында 31 миллионнан астам құс жойылды. Ішкі нарықты жұмыртқамен қамтамасыз ету және бағаны тұрақтандыру үшін Оңтүстік Корея үкіметі құс шаруашылығының өнімін шеттен әкелуге импорттық бажды алып тастады. Оңтүстік Кореядағы ең танымал мереке ай күнтізбесі бойынша жаңа жылға дейін бір апта қалды. Сондықтан Сеул супермаркеттеріндегі тауарлардың дені жеңілдікпен сатылады. Алайда жұмыртқа қымбат. Бір ай бұрын 30 жұмыртқаны тұрғындар $3 сатып алған. Қазір бағасы 3 есе көтеріліпті. Құс тұмауынан кейін Оңтүстік Кореядағы құс шаруашылығына $140 миллион шығын келді. Соған қарамастан кондитерлер өнім бағасын көтермей отыр. Өйткені олар тұтынушыларынан айырылуы мүмкін. Жұмыртқасыз кейбір Корей ұлттық тағамын әзірлеу мүмкін емес. Әлбетте, жұмыртқа корейліктер үшін маңызды азық. Өйткені оларда қоректік заттар көп. Әсіресе ересектер мен жүкті әйелдер үшін пайдалы. Жұмыртқадан таңғы асты дайындау оңай, қанша қымбаттаса да құнына қарамастан отбасымыз аптасына бір рет сатып алады. Оңтүстік Корея үкіметі бағаны тұрақтандыруға кірісті. Соның бірі шетелден жеткізілетін жұмыртқа үшін салынатын баж салығын алып тастады. Қазір Кореяға 5 елден жұмыртқа жеткізіледі. Олар АқШ, Канада, Австралия, Жаңа Зеландия және Испания. Ал Ресейде құс тұмауы тіркелген. Қазақстанның шаруашылық өнімдері әкелінбейді. Өйткені екі ел арасында уағдаластық жоқ. Маусым айының біріне дейін жұмыртқаға салынатын баж салығы алынып тасталды. Осы уақытқа дейін ел үкіметі құс тұмауының таралуын тоқтатуы тиіс. Алайда Оңтүстік Кореядағы құс шаруашылығын қалпына келтіру үшін кемінде 1 жылдай уақыт керек. Ернат Қашқынов, Владислав Цой, Ли Сан Хён, Хабар 24, Оңтүстік Корея.